Баршаға сәлем! Бүгін Headliner бағдарламасынан көретіндеріңіз. Скриптонит көптен күттірген ән жинағын жарыққа шығарды. Сәкен Майғазиев өзін жемқор деп айыптағандарды заңға тартпақ. Блогер iOfficial алғашқы бейнебаянын түсіруде. Скриптонит тыңдармандарын жыл басынан бері күттірген 6-шы ән жинағын жарыққа шығарды. Жинаққа 15 трек енген. Өнерпаз Свиски и Бумашки шығарылымының тұсаукесерін желіде салтанатты түрде өткізуді жоспарлаған көрінеді. Алайда туындаған техникалық мәселелерге байланысты. Жаңа жинаққа енген туындылар музыкалық кеңістіктерге тарап кеткен. Сол себепті өнер иесіне ән альбомын жоспарлы мерзімінен бұрын ұсынуға тура келген. Шымкент қалалық мәдениет үйі концерттік ұйымының басшысы Сәкен Майғазиев өзін дәлелсіз айыптағандардың заң алдында жауап беретінін мәлімдеді. Желіде осылай жазба жариялаған өнер иесі өзін ғайбаттап қарғап сілейтіндердің жазғандарын оқып, түнімен ұйықтай алмайтын жағдайға жеткенін де жасырмады. Сәкен мырзаның түн ұйқысын 4 бөліп жүрген қандай жағдай дерсіз? Бірнеше күннен бері әлеуметтік желіде Шымкент қаласында Наурыз мейрамы қарсаңында өткен іс-шараларға 565 миллион теңге бюджет қаражаты бөлінгені туралы ақпарат қызу талқыланып жатыр. Құжатқа Шымкент қалалық мәдениет үйі концерттік ұйымының басшысы Сәкен Майғазиевтің қол қойғаны айтылуда. Алайда аталған қомақты қаражаттың қайда кеткенін талап етіп, шығыны шаш етектен тұратын шараларды көрмедік деген жұрттың қарасы көп. Осы аталған мәселеге қатысы бар деп танылған Майғазиев өз пікірімен бөлісті. Иә, әркімнің өз шындығы бар деген. Бөлінген бюджет бабамнан қалған қаржы емес деген Сәкен мырза, 19 мекеме атсалысқан, 100-ден аса шараға бөлінген қаражатты мен ойлап тапқан жоқпын. Қала әкімі қолдап, орынбасарлары оңтайландырып, басқарма бекітіп, мәслихат мақұлдап, жұмыла жасалған жұмыс деді. Сонымен қатар әнші өзін жария түрде жер жаһанға жар салып, жала жауап жемқор тонады деп негізсіз, дәлелсіз айыптағандар заң алдында жауап беруге дайындала берсін деп сөзін сабақтады. Желідегі жұртқа iOfficial атымен таныс әйгерім Абдуллаева алғашқы бейнебаянын таспалауда. Бірер күн бұрын бойжеткен Инстаграмдағы парақшасының сторис бөлімінде жеке туындысын түсіретінін айтқан болатын. Кейін ННН ұспысымен танылған блогер Нұрдәулет Бектұрсын өзінің сторисінде «Карантин болған соң бәріңді шақыра алмадым, жақында той» деп жазды. Арада бір сағат өткен соң әйгерім желідегі жұртқа неке жүзігін тағынған суретін көрсетті. Бұдан соң блогерлер өміріне қызығатын барша жұртшылық Нұрдәулет әйгерімге сөз салды деп жар салды. Ал шын мәнінде қос блогер жүктеген фото суреттер әйгерімнің бейнебаянының түсірілім жұмыстары сәтінде жүктелген. Жақында өз тыңдармандарын табуға асық. iOfficial-дың тырнақалды туындысы «Мама, я влюбилась» деп аталады. Көпшілік біраз уақыттан бері жұлдызды жоп Қайрат пен жұлдыздың бірге түскен суреттерін салмай кеткеніне алаңдаушылық білдіруде. Қайрат Нұртастың Инстаграм желісінде жариялап жүрген жазбалары ел назарынан тыс қалмай талқылануда. Әншіге қойылған сұрақтардың дені оның отбасына қатысты. Бұған себеп те жоқ емес. Күні кеше Қайраттың жұбайы желіде жаңа үй іздеп жатқанын мәлімдеген. Әлем ханымы атанған Әбдікәрімова балалары есейгендіктен бір бөлменің тарлығы дейтінін алға тартты. Оған қоса хитменнің жары бүгінгі тұрғын үйлердің сапасын сынға алып, өз оқырмандарынан кеңес те сұрады. Жүрегіңнен бір орын бір, бір орын бір бос болса, мекендейін сол орынды тағдыр бізді қосқанша. Өмірімнен бір орын бір, бір орын бір бол өмір. Екеумізге құшақ жаяр күнді күтіп тосқанша.
кейінгі кездері отандық өнерпаздардың түрлі жанрдағы тректер мен фиттерді шығару арқылы көпшілікті таңғалдырып жүргені жасырын емес. Ендеше назарларыңызға заман ағымынан қалыспайтын өнер иелерінің соңғы жаңа туындыларын ұсынамыз. Music 36 лейблінде өнер көрсетіп жүрген талантты әнші MD телефон атты жаңа романтикалық стильдегі трек шығарды. Жаңа туындысын әнші ең алғаш рет осыдан бірнеше күн бұрын Мәскеуде өткен жеке концертінде орындады. Бір ай бұрын TikTok атты көңілді туынды шығарған Айдана Меденова араға санаулы уақыт салып «Тосын сый» деген баяу ән тарту етті. Әнді барлық музыкалық кеңістіктерден тыңдауға болады. Меденованың кезекті тартуы өмірдің бізге берілген сый екенін түсіндіріп, әр сәтті бағалауға шақырады. Бұрынғы Black DL Q-pop boys band-ның құрамында болған Арсен Нарханов қазір жеке өнер көрсетіп, бірнеше туындысын ұсынып үлгерді. Арсен Алин лақабатымен танылып жүрген әнші жуырда «Түнгі қалада» әніне бейне баян таспалады. Туындының YouTube желісінде 60 мыңға жуық қаралым жинағанына қарағанда, тыңдармандардың көңілінен шыққан тәрізді. Закон. Может, споем наши песни вдвоем, ведь ты их знаешь наизусть. Нас сохраняют ангелы, за нами наблюдают и закон. Может, споем наши песни вдвоем, ведь ты их знаешь наизусть. Ал шабыт тобы болса, ұлттық аспаптың сүйемелдеуімен «Менің әкем» атты әндеріне бейне баян түсірді. Туынды желідегі көрерменнің оң бағасын алды. Жігіттер біраз уақыт бұрын ғана ерек бағытта таспаланған «Қазағымның батырлары» атты туындыларын ұсынған болатын. Ал жаңа бейне баянда талантты жастар асыл әкелеріне деген алғыстарын өлеңмен жеткізген. Менің әкем, менің әкем, менің әкем, менің әкем, тек биікке бастарымсың. Естеріңізде болса, соңғы кезде шоу-бизнеске Жангүл есімді жаңа есім қосылған еді. Әнші ару қатарластарынан қалмай, «Солайма жаным» атты махаббат тақырыбындағы туындысын шығарып үлгерді. Ал оған дейін арқа елінен Алматыға арман қуып келген әнші бойжеткен «Алғаш рет сүйгеніме» деп ән жазып, режиссер Парасат Ибраевтың идеясымен тырнақалды туындысын ел назарына ұсынған. Жаным күнім дейтін, жалған күлім дейтін, жаннан сезім жоқ, құтқаршы мені. Ұрлап уақытымды, шырма бақытымды, жүрген жандардан құтқаршы мені. Барша жанның жүрегін елжірететін нәзік сезімге бағытталған туындылар қатары мұнымен таусылмақ емес. Бұл сенің ғасырың, гүлім, досыма, байқадың басында әсем әндердің орындаушысы Сұңғат Баймұратлы кезекті туындысын жарыққа шығарды. Өнер иесінің соңғы тартуы «Теңім менің» деп аталады. Келбелі қарап тұрма аруым асыр.
Әзірге осы бағдарламаның қызықты сюжеттерін YouTube-тан көре аласыз. Сондай-ақ Instagram-дағы Айқылақ Хит ТВ парақшасына да жазылуды ұмытпаңыз. Аружан Дінсіләмова хедлайнер үшін.